алейкум, құрметті көрермендер асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы белгілі актер сықақшы асқар наймантаев аға қош келдіңіз студиямызға рахмет қош көрдік өздеріңді де, де? <ген> көңіл күйіңіз қалай аға ой көңіл күй бізде сол азанда тыржиып тұрғанымызбен қалғанның бәрі ыржию ғой басқа не кештен өзі көңіл күйіңіз қалай деп сұраудың өзі ыңғайсыз екен ой жоқ сұрай беріңдер қайта біз соны сұрамай қорғылады кейбіреулер бұлар үнемі әлгі әзіл айтып көңілді жүреді деп қайдан білсін біздің де енд проблемамыз болатынын біздің де ашуланатынымызды бәрекелді аға аға осы сіз кәдімгі бала күніңізден театрда <ға>? өсіпсіз <Құрын> өсіпсіза <ға>? осы актер <ген> әртіс дейміз ғой қазақтың жалпақ тілінде осы жалпы танымал адамдардың өміріне қызығуға бола ма енді қызығатын көп қой да. қазір мынау елдің бәрі айт соны әңгіме қылады екінің бірі әнші болғысы келеді yeah. басқа жұмысты қойды yeah. бәрі жұлдыз болғысы келеді деп бәрі сол қызығудан басталған нәрсе бірақ uh -huh. енді соның ішіне түсіп аты жөнің танымал болып келгеннен кейін әры аса қызығатын денің да емес uh -huh. Қа, ә, не сол а, сол жүкті көтеріп жүру керек не болмаса қайтадан болып кетуге тырысу керек жоқ болып кету керек ал бірақ бір көрініп алғаннан кейін бізде сол деңгейден түскіміз келмейді сол ұстап тұруымыз кереді де ары қарай жүре бересің енді жақсы жерлері өте көп жарайды танымал боласың жұрт таниды ел біледі құрметің дейдіжап тіпті бір билікке де сөзің өтіп қалады басқа ыыы жаңағы зиялы адамдардың ортасында да түсе бастайсың деген сияқты ал бес саусақ бірдей емес қой Үгі. кейде бір осы көшеде шыққаныңда осы бол болар болмас Үгі. адамдардың да осы жолыға қалып сенен барлық сұрақты сұрайтыны иә ананың yeah, әйелі ажырасып кетті деген рас па анау екі рет күйеуге тигені рас па түркістанның вокзалында ұлан екеуміз оралға кетіп бара жатқанбыз таңға поезд тоқтайды екен олан ұйықтап жатты мен жерге түсіп бір дәм тұз пойызға көтерілейін бір азамат басы ауырып тұр екен мен оны байқамағанмын ғой ассалаумағалейкум деп амандасып келді да сосын бастап ба сұрады ана uh -huh. мәдина ералиева марқұмың қайтыс болған кез болатын сол мәдина өзі рөлде болмаған екен ғой рас паде ой аға білмеймін деді содан тағы да тұрды да осы роза ырымбаева ба, бір бәле тағы да роза ырымбаева ба туралы бір сұрақ қойды аға білмеймін оны деді сөйтіп едім сол кездерде босон біздің на нұрмұхасанның мұқасанның аяғынан атып кетті деген бір өтірік өсек шыққан кез болатын бұқаса аяғынан емес жамбасына атты ғой распа деді аға оны естіген жоқ білмеймін дееді мен сенен адам деп елдің алдында жүрген өнердің ортасында сахнаның төрінде жүрген адам деп жөн сұрап отырсам бәріне білмеймін деп кеуде осы. мінеке еститін сол танмал болғанның кейбір жаман жері осыдан шығады мінекей осы әзілкештерді осы сатира актерларын бір әзілкеш мазақ деп айтып жатады осыған намыстанбайсыздар ма кейде ренжімейсіздер ма сол деңгейден деңгейде ғана қабылдайды сол деңгейде ғана әңгімелеседі амал жоқ көніп кеттік үкен біз халықпыз ғой не болса соған көнесің не болса сонған әйтеуір біздің өзі ы керемет жері қаламызда кез келген қаланың облыс орталығы болсын астанамызда да мемлекеттік деңгейде өтетін өзінің әкімдік деңгейінде өтетін үлкен мерекелік кештері болады ол мерекелік кештерде түсінсін түсінбесін ұйықтап қалсын мейлі операның әншілерін сыңсытып қою деген нео <гум> мен ол өнерді қатты сыйлаймын шынымен құрметті жоғары өнер бірақ ә, тек қана сонымен бағдарлама қойып қойып бұл мемлекеттік концерт дейтін дәстүр жалғасып кетті барлығы мен ә, ә, бірдеме дес ресейді мысалға ала қоясыңдар деп жұрт ренжиді <гум> ресейдің де сондай мемлекеттік нелерінде құрығанда бір әзіл кеш шығып өзінің әзілін айтады сол деңгейге шығып жүрген әзілкештің де әзілі сол деңгейге көтеріледі өседі ал біздерді ол деңгейге көтермей осы төмен жақта жүре бәрінде бізде өзімізге келген халықтың қалауындағы әзілді айтамыз да сосын жаңағы ой сайқымәз ей бұл айтары сол ғой мындай сол ғой дегенсің амал жоқ әлеуметтік жерде кейде өзімізде кейбіреуі тістеп алатынға шығамыз іштей қашанғы жата берсін Ө, сосын мына көзге көрінбейтін болмайды деген бізде бір yeah. кейбір арналарымызда құрметті мәртебелі арналарымызда uh -huh. болмайды деген көзге көрінбейтін қайшылар бар uh -huh. мынаны айтпай ақ қойсайшы мынаны айтып осы болды ғой мынауың жетті ғой сонымен де отырамыз да uh -huh. әйтеуір бәлдір әзіл айтатын болдық uh -huh. оны мысал келтіріп шыға келеді ой ана жігіт айтты ғой халықтың проблем жұрт күліп жатыр ғой мен сол айтып жатқан жігіттерді тыңдадым uh -huh. ол да майдалап қана мәйпіздеп қана үстін жүріп отыр сатираның өзінің мақсаты мүлде бөлек әрине тек қана сахнада салмақты сатира айтып алып осы сынап мінегеннен басқа жасап жатқан ол да жақсы тірлік емес шығар ол мүлде бөлек бағыт кезінде біздің теріс қақпай алған бағыты сол болатын біз сатиралық театр болғанбыз мынау жеңіл әзіл жаңағы юмор ә, жаңағы деп ә, күлдіретін жай ғана дүниелерден аулағырақ бағытымыз солай болып еді ал енді ол теріс қақпайдың салмағының өзіне де біраз аяғымыздан шалу көбейген соң қашанғы жүресіңл өмір сүру керек бала шаға сұрау керек шалдына шалдына бізде қу болдық бізде де үйрендік әйтеуір алдай салып анекдот айта салып елді күлдіргенге сосын сол көптеген жаңағы өзің айтқандай сайқымазақтың қатарында жүре береміз бірақ сайқымазақтың егер шынымен тарихын алып қарайтын болсақ сайқымазақ деген корольден кейінгі екінші адам болған Ғам. амал жоқ біз ақ, сол сайқымазақты сол деңгейге көтере алатын болсақ демек ә, бұндай әңгімелердің айтылуы негізсіз емес және дәл сіз айтқандай себептері бар дейсіз ғой себебі бар біздің әріптестеріміздің өзінде де көптеген енді көреміз ғой телеарна көбейді қазір театр көбейді әзіл театрлар көбейді Әр әрине сол көрерменнің жетегінде кетіп жатқан әріптестеріміз де жетерлік біздерді мына өнер бұл көрерменнің деңгейі деген қай деңгей әртүрлі көрерменіміз бар мысалы Ө, мәселен оспанханды айтқанда ерлан сен түсініп сен күлуің мүмкін ал бір адам оспанханның айтқанын мүлде қабылдай алмайды мен көптеген осы емен есіктің ар жағында галстук тағып жұмсақ креслода отырған көкелеріміздің де отырып алып менің алдына келгенде олар жаңағы өзің сияқты сайқамазақ деп қабылдайды да соны кіріп амандасқаннан кейін бірден анекдот есіне түсіп анекдот бастайды неге екенін мені көрген адам алдымен анекдот айтады қабылдауы солай Оспан ә, оспанхан ағамыз туралы әңгіме бастап қалдыңыз жалпы ұты, осы қан ағамыз болсын одан кейінгі жалпы ө, белгілі сатирик ыы кәдімгі сатира жазатын ағаларымыз болсын болды ғой іргелі осы бір байланыс үзіліп қалған жоқ па буын үндестігі тоқтап қалған жоқ па үзіліп қалды шәкірт шәкірттері әлсіз болып қалған жоқ па Бір ол тікелей алдына отырып сабақ алған шәкірт емес жалпы түсі тұтатын адамдар түсіндім ерлан сөзіңді мына сатирамен мен сахнада ойнағыштардың байланысы міне сұрап отырғаның сол ғой сол байланыс үзіліп қалған жоқ па деген Оспан ханды актер халық көп айтатынымыз uh -huh. әрине сатирик ағайындардың ішінде кезінде ө, жаңағы темірбек қожекеев ағамыздың өзі ханды сатирик емессің деп те сынаған кездер болған мысалға ыыы ә, сатираны сілтеп жүрген ә, қаламгерлердің де оспан ханнан табатын кемшілік жетеді оны мойындаймын бірақ актерлардың ханға жақындығы ол кісінің өзі актер доқпановтан оқып бітірген содан кейін оспан ханның кез келген дүниесі сахнада айта салуға келіп тұрады сахнаға жақын дүние табиғаты солай болғаннан кейін ол кісі сол сахнаға қарай жазған ал енді бізде сатирада өте көп әлі де бәлгі біреулер -бір, бір қызық сұрақ пайда болып кетті осы қазақта сатира құрып кетті деп мына сахнада сатира көрмей қалса болды сатираны жерлеп тастайды ондай емес ол әдебиетте сатира жетіп жатыр қазір журналистердің публистиканың тіліне айналып бетті. Ғамын сон кетті толымбек ағам соны айтады сатира дамып кетті сендер сатира бір жаққа кетіп қалғанда огородта жүргенсіңдер ғой байқамай деп сол айтқандай тек мына оқылатын сатирамен ойналатын сатира бар сол ғана біз сахнагерлер сәл алыстап қалдық содан кейін жаңаы мен сияқты пысыққайлар өзіміз жазатын болып кеттік өзімізге өзіміз содан кейін сол ол бір ә, арғарай ары қарай кетті де қазіргі шығып жатқан квннің баласы м кім болсын барлығы әйтеуір өзі шығып бірден десе жұрт күледі соған қол шапалақтап соған марапатқа ие болғаннан кейін болды маған сатиріктің керегі не өз болады екен ғой деп кеткендер де бар о содан кейін сахнада кішкене бейбіл сөз де көбейіп кетті сахналық әдепті сөз жоғалды әдеби сөз жоғалып мынау кейбір тұрпайы менталитеттің байланысты диалектілер көбейіп кеткен соңды. ал біздердің кезімізде біз диалектпен сөйлетуге тыйым сандатын. қай облыстан кел қай жерден кел бірақ жалпы қазақ түсінетін тілде сөйлеуге бізде талап сол болды. Жүдә, шіли жаңағы низат дегеннің барлығын алып келген күйімізде бір жыл екі жылдың ішінде жойып тоқтатып төрт жылдан кейін актерлікті ортақ тілмен бітіріп шығатынбыз ал қазір оның бәрі қайтадан эфирді толтырды жатырық <реш> отырық дегеннің бәрі де кіріп кетті барлығы сондай тіл болды да қалды қадағалайтын адам жоқ <реш> Ө, сатира сықақ деп жатырмыз ғой және жаңа өзіңіз айтып отырсыз түрлі театрларда әзілге құрылған көбейді деп енді оған сұраныс та да бар ғой жоқ емес өкінішке орай сол сұраныс болған жаңағы әлгі бізге ә, мен көрермен ретінде менің таңдауыма бір құқық берілу керек кі. қой мен иә осы ұнайды маған осыны иә дұрыс жоқ ә, болмаса мен мына сатира сәріп... ринесәл салмақтыы көргім келеді ә, ол дұрыс сондай болған дұрыс содан кейін оның көбейген де дұрыс көбейе берсін сосын жаңағындай өкпе айтады сосын ой осы сахнадан осы не болс соны айтып кетті андай мұндай деген зиялы қауымның өкпесі бар м енді өкінішке қарай соның да көрермені бар ғой мынау осындай жаман сөз айтты бұл әлі ыіі еркек пен әйелдің арасындағы ұрысты айтып жатыр отбасы ошаққасынан шықпай жатыр деп жамандайтын театрымыз ертең концерт қоя беретін болса осы алматыда халық нөпірлеп барады демек сол өнердің сұранысы болғаннан кейін олар да өмір сүріп жатыр оның да таңда, өзің айтқандай оны да таңдап өз правасын пайдаланып мені көретінім асқар наймантаев емес менің көретінім осы театр деп барып жатқандар аман болсын барсын бірақ амал жоқ сондай дәуір өмір, өмір сүрдік қой енді бұған бір өкпелеуге болмайды ғой деген көермнің ә, ә, жоқ көрімен таңда көрерменді жетектей алмасаң өзің кінәлісің да менің ұстазым тұңғышбай жаманқұлов оқытқан менің миымда қатты қалып қойған сол егер сен сахнада тұрғанда біреу есінейтін болса өле сал енді біттің дейді бір адамға қызығың кеткеннен кейін несекерсң көз алдыңда көрерменді сеті оғанша деп демек қызығың кетті ма біреу есінеп саған не қылды ма қоя қоюкере ерте алмайсың көрерменді де. демек сен дәл қазір сол тек қана әзіл айтып емес ән айтып ә, та болмасын өлең оқып та рөл ойнап та елді артыңа ерте алмаған күніңде тоқтай қою керек м мен сияқты фейсбукте отырып жазып кету керек аға осы танымалдық деп қалдық қой танымалдықты бір пайдаланған кезіңіз болды ма оны сен пайдаланамын деп ойламайсың ол өзі өзінен өзі пайдаланылып кетеді ыы жай ғана қарапайым жаңағы көшеде тәртіп бұзып мына гаидегі азаматтарға көп рахмет ол пендеміз ғой кейде жылдамдық кө болып кетеді кейде белдік тақпай отырамыз сондай кезде тоқтата қалады да машина түсіп жатқан кезде ой аға сіз екенсіз ғой осылай ғой дейді бірден жаңағы танымдылығың пайда асып кетеді сен пайдаланамын деп ойламаған мен сондай дүниесі болады басқа бір есіктер кейде сен оны мақсат тұтып ойламайсың сол адамдыға бір ісің түсіп біреудің алдында болмаса бір ағайын туыс келеді ойбай мынаған кіре алмай жатып е танымаймын мен білмеймін жарайды деп ананың алдына барып кіргенде ол сені танығаннан жаңағы шаруаңды шешіп береді бөтен біреудің шаруасын Қүхі. сонда ойлайсың и менің қолымнан осында келеді екен ғой өзіңнің қолыңнан келетінін білмей жүрген кездеріміз бар не келетінін білмейсің ғой енді әйтеуір кім сені танығанда қай дәрежеде сыйлайтынын білмейміз танымаған адамның бізді қалай бағалайтынын қайдан білеміз Қүхі. енді танымал адамдар енді жаңа өзіңіз айтқандай елмен көп араласады ғой енді жаңағы Қүхі өзіңіз қаламаған жағдайда сұрақ қояды деген сияқты өзіңіз, өзіңіз сөз басында айтқандай болмаса бір той басқарады деген сияқты мысалы ал осы демек сіздер бір кейде бір көп сөйлейсіздер иә өздеріңіз қаламасаңыздар да сұрақ қойылып жатады осы бір аңдамай сөйлеген ауырмай өледі деген бар ғой осылай бір байқамай айтып қалып сүрінген кезіңіз бар ма ұятқа қалған кезіңіз бар ма енді аса бір ұятқа ә, қала қойғанмыз жоқ менің өз басымда енді ондай әңгіме болмапты біздің ә, жолдастарымыз да сондай мынаукім ә, енді бірге сахнада бірге жүрдік қой жаңағы марқұм атақты біздің қазақ қазақ емес әлемге аты шыққан балтабек жұмағұлов біздің жасқанша қанша үлкен болса да балтабек балтош деп құрдастай сыйластық сосын өзі тамашада орта жүр гастрольде жүргенде неше түрлі қызық басымыздан кетті жастығы бар мастығы бар дегендей сондай әңгімелер болады сосын өздеріңдей журналисттер кейде бір облыстарда басқа бір телеарналар бірден алдыннан кеп ө, жаңағы сұхбат алады сұхбаттың соңы әрине басыңыздан өткен бір қызық айтып берсеңізші бізге бір әңгіме айтып берсеңізші дегенмен бітеді сондай кезде сол бір жабыла жаңағы интервью беріп отырған кезде біздің бір актеріміз отырып жаңағы балтабектің басынан өткен бір әңгімені айтып қалды енді ол шынымен ақ ортамызда жүрген бір қызық әңгіме ол солай кетті де, жалпы еш, ол балтекеңге де ешкімге де зияны жоқ шынымен қызық әңгіме болған бірақ балтекеңнің өзінің интеллектісі бар өзі соны көріп соған қатты ренжіді арасына астанаға барып анау цирк біткен кезде ыыы ә, жаңағы цирктің ә, барып құтты болсын айтып басында араласып жүріп арасында өзіміз елші болып жүріп татуластырдық мінекей сондай кездер болды Құлтүріп. сіз қандай тәсілдерді қолданасыз жалпы алдыңызда отырған халықты қалай өлшейсіз осы ә, жиналған көрермендеріме қай әзілім өтеді екен қай әзілім сәтті шығады екен осыны бірінші айтсам қайсысы дұрыс болады дегенді қалай өлшейсіз өзі бірінші айтатын ол барлық біздің актерлардың өзіміздің сол қулығымыз ғой ассалаума ғалейкумнен бастап бір үш төрт дәрежесі әртүрлі салмағы да стилі де жазылуы да айтылуы да әртүрлі үш төрт қысқа қысқа шағын әзілді дайындап алып шығамыз алейкум сонымен бастаймыз содан өзі басталып кеткен кезде бірден енді әрине жеңіл әзілге жұрттың бәрі алдымен ешкімнің көңіліне келмейтін көңілі дүние бір дар етіп күріп алғаннан кейін жаңағыларды ақырындап кезектеп саралап ортаға тастай береміз жалпы бұл күлкі өзі мынау көптік күлкі жеке адамды күлдірудің өзі қиын жекемен жеке отырғанда ал мына топ болған кезде күлкі өзінен өзі, өзі бір вирус сияқты бір басталып кеткеннен кейін жан жағындағылар да еріксіз жанында адам күліп отырған ертіп кете береді өзі көремін деп өзі дайындалып келді дейсіз ғой иә өз соған дайындалып келді тіпті осыдан не шығар екен деп отырған адамның өзі де байқамай жан жағына елтіп кететіні бар содан өзі кейін арасында бір сөзің оған ұнап кетеді де жалпы күлкі мынау топтық немеге ауысып кетеді бірден бірақ соны бір от алдырып алғанға дейін жаңағы біраз жоспар барлауыңды жасап үлгересің Үхи, Үхи. Ә, сосын ә, мен енді әлі де сол теріс қақпайдағы салтымдан ажырағам жоқ әлі де сол ептеп сахнада сатирамды қолданып мен әлі сол кәсіби деңгейімде жүрмін енді кішкене ә, халықты ә, біраз көңілденіп күлдіріп алып сосын барып жаңа салмақты сатираға ә, ә, жол беремін сон рахмет ө, жұрт соған сол деңгейде түсінеді сосын әлгі жасың ұлғайған ойлайды ойлаймыз ей осы маған жастар келеді дейсің жастар көреді дейсің ба жоқ жастар келет көреді кейбір жерін түсінбей отырып бірте бірте жаңа олар да жаңағы топтың арасында сол елтіп еріп кетеді де соңынан келіп жаңағы жастар рахмет айтып өзіңмен суретке түсіп жатқан кезде содан сұраймын әй сен түсіндің ба менің айтқанымды саған қона ма екенді қазіргі сендердің мен ғой өз замандасыма өнер көрсеттім саған әсері болды ма десем жоқ жақсы екен осындай неге болмайды осындай амал жоқ көп көпкелға біз әлі аға ә, сіздер ә, сіздің буын сіз ә, осы бір әзіл саласындағы осы сатирадағы дейікші бір аға буынға айналып қалдыңыздар иә амал жоқ ә, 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 осы ә, кейінгі шығып жатқан жас буын жас әзілкештер сіздерден қаншалықты ақыл сұрайды немесе өнерін бір теледидардан меекен басқа жерден көріп қалғанда бір ескертпелеріңізді қаншалықты айтасыздар аға ретінде аға ретінде айтамыз Қанша он қабылдар қабылдамасын бір құдай біледі ал енді шындығына келсек осы арнайы келіп ақыл сұрайтын жас жоқ сосын жаңағы көпшілігі мынау саған дейін өзі бір екі рет халықтың алдына шығып бір екі шапалақтап алып қойған балалар ол қазіргі заманда сенен асып тұрғанмын деп есептейді көбі сондықтан ол тіпті сахнаның арт жағында кездескенде сенімен амандаспайды өте беретін балалар да бар Заман өзі солай Сонды, ал енді ай мынауың осылай болып кетіпті деп кейбіреуіне айтып жатасың айтатын әңгімесі біреу тойларда жақсы өтіп жүр ғой демек сен, әңгімең емес оны, тойда өтетін дүние бізде қазір деңгей мынау әзілдің деңгейі көпшілігн әріптестерімізде солай маған өтініш жасайды Аз екесі жазасығы ғой маған бір монолог жазып берсеңізші бізге бір екі әзіл жазып берсеңізші деп енді қандай тақыр болсын не болсын тойда өтсе болды сонымен қазір әзілдің дәрежесі тойда болды амал жоқ сондай бар осы құдайберген сұлтанбаев ағамыздың бір сұхбатынан оқыған едім Менің енді ыыы қысқаша айтқан кезде мен абайды ойнай алатын актер едім деген мм актер ретінде осындай өкінішіңіз жоқ па мені ел әзілкеш жаңағы айтқанымыз сияқты сайқы мазақ ретінде таниды осы бір сатирик болып қана қалдым менде әйтпесе потенциалым мынаған жететін еді деген бір өкініш болмай ма сізде жоқ әрбір осы әзілдің ә, төңірегінде әзіл театрдың өзінде тек қана комедиялық рөл алып кеткен актерлардың ішінде ішінде да бір қовында, бір қобыланды бір өзінде, бір алпамыс өліп кетеді рас енді ол ол бәріміздің ішімізде бар тіпті жарайды ондай герой болмағанда ондай батыр өзіміздің не болмаса да ондай образдар болмаса да әрине армандаған дүниелерің болады ғой Ә, мен ричард үшіншіні ойнағым келген глостерде мысалға ателла болғым келген ә, мен кішкене өзі жаңағы өзің баста айтып кеткендей театрды өнердің ортасында тәрбиеленген мына ол кездегі театр жөніндегі әдебиеттің бәрі орысша әкем жаңағы театр деген мәскеуден шығатын журнал алы неқылатын сол ә, тәрбиеде болдым да мен тіпті мына әзілдің өзінде мен қазақ сатирасын қазақ классикасын қазақ драматургиясын студент кезімде таныстым оған дейін нарын қолда қалың қазақтың ішінде отырсам да отырсам да мен оқыған драматургиям театр жөніндегі әдебиетім барлығы батыс болды барлығы орыс болды басқасымен кейін келіп таныстым сосында мынау жаңағы сахнада орындалатын шығармалардың барлығында мен кішкене бір нәрсеге түзету енгізіп сахналық қалыпқа келтіретін болсам өзіміздікінен гөрі кішкене батыстың жаңағы орыстың кейбір дүниелері менің шығармаларымда бір іздер шығып жат, жататын болды өзім оны мойындаймын білемін ол сондай тәрбие қанға сіңіп қалды ал арманымды жүзеге асыр өзім өзім болмасаң бәрібір ешкім асырмайды мен uh -huh. жақында ғана өзім моноспектакль ойнадым uh -huh. бір бірнеше жылдап ойлап армандап жүрген дүнием еді uh -huh. соның ішінде жаңағы әзіл ретінде мен қолымнан келсе ол актердің бір бір күндік өмірі болатын мен сияқты әзіл актердің бір күндік үйде отырған өмірі uh -huh. сол жерде сол актер өзінің армандарының бәрін ойнайды сол жерде жаңағы өзім армандаған бір екі образдардың жаңағы үзінділерді қосып және қазіргі күн тәртібінде дәл келіп тұрған бір ақсақ темірдің бір монологтарын қосып сөйтіп ептеп ептеп арасында үш минуттай арманыма жетіп алған кезім бар аха жалпы сатира бір тәрбие де құралы осыны біз көрермендер сіздің көрермендеріңіз театр көрермендері теледидар көрермендері қаншалықты ұғынады осыны ол үнемі сол дай болып жүріп жатса тәрбие құралына айналар еді ә, кезіндегі тамашаның дәстүрлі жаңағы жаңа жыл болса тамаша күтетін сегізінші март болса тамаша күтетін көрермен соны күтіп отырып көретін де және содан өзінің ойындасынатын қазір қай күні тамаша болатынын қай күні ііі ә, теріс қақпай болатынын білмейді біреудің үйінде жүз жиырма канал көрсетіп жатыр экраннан көрінбей кеттің деген көрерменіміз бар құдайдың құтты күні көрсетіп жатады екен біреулер үшін сен күнде түспейсің осы дейді а біреу бізді таппай жүреді ә, содан кейін мынау қазіргі мына жеңілдеп шоу бизнестің бір мына орысша айтқанда әлгі хлеб и зрелище деген тақырып қосып кетті ке білмеймін әйтеуір жұртты алдау жұртты күлдіру керек жеңіл әңгіме айту керек анау мынау болған кезде қазір ол тәрбиеден гөрі көбінесе жұртты мейіз қылып алған сияқтымыз мына әзіл көбейіп кеткен сияқты өзім содан қорқы шошимын сосын содан өзім ыңғайзсанамын ұялатын болдым ы Жи жиі жиі халықтың алдына шықпай жүрсек те анда санда бір шықсам да шыққан кезде өзі қуыстанып тұрады екенсің тағы да айтады о мынау көбейіп кеттіңдер деп не айтсам екен осы жолы бірден театрға келіп театр сені көріп тәрбиеленіп шығып кетеді деген ол сені өтірік ол сол күні бір нәрсенің миына тоқып кетсе сол келген жүз адамның ішінде біреуі әсер етсең сол сенің мақсатың орындалған <ган> ал бірден ба барын өмірін 90 градусқа бұрып жібердік осы тәрбиеленіп кетті дегенде қиын нәрсе ғой <ган> ал дегенмен жүйелі түрде өзінің бір белгілі бір уақытысында болғанда мүмкін солай әсер етін. баяғыда сол сондай әсері болды жұрт соған риза болды мынаны жақсы айтты мынаны жаман күтіп отыратын уақытысы болған қазір бей <ган> ә, азамат ретінде актер ретінде нені бағалайсыз қалта телефонымызға да жұмыстамын деп өтірік айтамыз ә, біреуден тиынымыз жетпей қалып біреуден қарыз алсақ та өстіп кетіп едік қазір ертең болады деген өтіріктер айтамыз содан кейін ол өтіріктің дәрежесі ары қарай жоғарылай береді өсе береді бір бірімізге өтірік уәде беретін болдық өтірік ұран айтатын болдық өтірік құрметтейтін болдық өтірік ұлтшыл болатын болдық өтірік патриот болатын болдық осы осы өтірік, өтірік... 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 Өзі қылды арасында бір шын пейіл шын көңіл болса соны шынымен бағалайтын болдық қазір үндемесе де сөйлемесе де көзінде бір шындығы тұрған адамды апырмай мынау шынымен қарап тұр ғой деген сияқты әңгіме болды сол қазір азайып кетті Мен мен шәкірттеріме айтамын өмірде бәріміз өтірікші болармыз мынау сахнада өнерде өтірік болмасын менің бағалайтыным да тек өнер емес әркім өз кәсібінде шыншыл болса ә, неден қорқасыз аға тағы да сол өтіріктен қорқамын өзім де өтірікші болып кетемін ә, ә. кейде сол ған, қатты ұяламын неге қарап қуанасыз қуанған өзім қуантқым келген адамды қуантсам соған риза мен сол біреудің қуанышымен қуанып жүрген жақсы көремін ыыы ә, жолдастарымның барлығы білет, мен әйтеуір елдің туған күні дүниесін ұмытпай ыыы ә, соларға әйтеуір бір жаңағы әлеуметтік желіде болсын бір қалжың айтып бірнәрсе құрметтеп құттықтап әйтеуір сосын айтамын елді өкпелету оп оңай адамды күлдіру қиын жылату оңай трагедияның актері болу оңай комедияның актері болу өте қиын сондықтан адамға қуаныш сыйлап сол сен өзің қуантқан адамның қуанғанын көру ең керемет қуаныш қой деймін қандай арманыңыз бар аға о, -о, о бұл арманды айту үшін онда бір екі үш күн отыруымыз керек Сені, ол үлкен тізім ол том том тізім ең бастысы осы тыныштығымыз бұрындары армандасаң жаңағы ойбай біреуге алатаудың басына шыққан дарман, бір арман біреуге астананы көрген арман сондықтан арман таусылмайды ғой бола береді мына дүние тыныш болсын заман тыныш болсын балалар аман есен өзі жан жаққа аяқтанып ұшып жатыр ұрпақтарымыз солар сондай мынау жан жақтағы басқа қан кешіп жатқан ел жұрт көрмегенді көрмесе арманның өзі орындала да береді бәрекелді аға асқар осылай уақыт бөліп келгеніңізге алғыс айтамыз рахмет сізге табыс тілейміз өміріңізге береке тілейміз аға әмин айтқандарыңыз құрметті көрермендер бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті естеріңізге сала кетейік бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған белгілі актер сықақшы асқар наймантаев ал біздің сұхбатымыздың жазбаша нұсқасын жас қазақ газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз аман сау болыңыздар